18-19 ғасырлардағы қазақтардың рухани мәдениеті халықтың өмір салтының, тағдыры мен дүниетанымының айнасы болды. Бұл кезеңде жазба деректер аз болғанымен, қазақ халқы өз тарихын, мұңын, жеңісін және арманын ауызша рухани мұра арқылы ұрпақтан ұрпаққа жеткізді. Қазақтың рухани мәдениетінде күйдің орны ерекше. Күй тек әуен емес, ол халықтың ішкі сезімі, тарихи оқиғалардың үнсіз шежіресі. Соғыс, ел көші, жұрт, жеңіс пен қайғы күйлер арқылы бейнеленіп отырды. Домбыраның үні сол дәуірдегі халықтың өмірін сөзсіз ақ жеткізе білді. Аңыздар мен шежірелер қазақ қоғамында өткенді танудың негізгі жолы болды. Аңыздарда халық батырларын, ел қорғаған ерлерін дәріптесе, шежірелер арқылы рулардың шығу тегі, көш жолдары, тарихи байланыстар сақталды. Бұл деректер қазақтың тарихи жадын қалыптастырды, ал эпостық жырлар халық өмірінің ең толық көрінісі. Ер тарғын Қобыланды батыр, Алпамыс батыр сияқты жырларда ел қорғау, бірлік, ерлік пен отаншылдық идеялары айқын көрінеді. Бұл жырлар арқылы сол дәуірдегі соғыс жағдайы, әлеуметтік қатынастар, халықтың арман мақсаты бейнеленді. Осылайша, 18-19 ғасырлардағы қазақтардың рухани мәдениеті халықтың күнделікті өмірін, тарихи оқиғаларын және қоғамдық көзқарасын сақтаған маңызды тарихи дерек көзі болды. Күй халықтың үні, аңыз ел жадындағы тарих, шежіре ұрпақтың тамыры, ал эпостық жыр халық рухының мәңгілік айғағы.